армысыздар. Қазіргі таңда мұнай саласының жағдайы күрделі екені белгілі. Мұнай бағасының түсуіне байланысты компаниялар шығындарын азайтып, дағдарыстан шығудың амалдарын жасап жатыр. Ембі мұнай-газ акционерлік қоғамы өндірісті трансформациялауды қолға алуда. Бұл қадам нақты нәтижелер береді деп жоспарланып отыр. Жылы Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры акционерлік қоғамы шетелдік аналогтар мен қор мен оның еншілес компанияларының жұмыстарына салыстырмалы талдау жүргізді. Оның қорытындылары бойынша ұқсас халықаралық компаниялар бірдей деңгейде салынған капиталдан үлкен пайда алатыны анықталды. Осы орайда қор трансформация бағдарламасын қолға алды. Мұндай бағдарлама Малайзия және Сингапурде іске асырылған. Бүгінгі таңда Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы компаниялар тобының қызмет тиімділігін арттыру үшін озық тәжірибелерді енгізуге және басқару технологияларын өзгертуге, сонымен қатар жетілдіруге кірісті. Цель трансформации – это улучшение эффективности бизнес-процесса. Трансформацияның мақсаты – бизнес үдерісінің және өндірістің тиімділігін арттыру. Жасыратын жоқ. Біздің кен орындарымыз өнім берудің шарықтау шегіне жетті. Это касается Ембі мұнайгаз, Қаражанбас мұнай. Олар Өзен мұнайгаз, Ембі мұнайгаз, Қаражанбас мұнай және Қазгер мұнайгаз компаниялары. Бүгінгі таңдағы мұнайдың бағасы 30 долларға дейін, тіпті кейде 28 долларға дейін түсіп кетті. Ал біздің мұнайдың өзіндік құны жоғары, сондықтан бәсекелестікке төтеп бере алмайды. Соған байланысты, біздің алдымызда өндірісті жетілдіріп, өзіндік құнын азайту туралы мәселе қойылды. Снижение себестоимости нашей продукции. Осыған байланысты Ембі мұнай-газ акционерлік қоғамы ұйымдастыру іс-шараларын жүргізіп, жоспарларды жүйелеп, бірқатар жобалар бойынша жұмысқа кірісті. Бүгінгі күні Ембі мұнай-газ өндірісін дамыту негізі үш бағыттан тұрады. Біріншісі – материалдық-техникалық қамтамасыз ету үдерісін оңтайландыру. Екіншісі – мұнай кәсіпшілігі жабдықтарын жөндеу және техникалық қызмет көрсетуді қамтамасыз ету үдерістерін оңтайландыру. Үшіншісі – интеллектуалдық кен орындарын енгізу. На сегодняшний момент мы основной этап трансформации. Қазіргі таңда біз трансформацияның басты кезеңін, яғни пилоттық жобаны аяқтадық. Сөйтіп, 5 ақпан күні Атырауда өндіріске енгізген шаруаларымызды таныстырдық. Интеллектуалды оны батыс елдерінде көбінесе ақылды кен орын деп атайды. По-другому называют цифровое месторождение. Я болмаса, сандық кен орын деп атауға да болады. Біз пилоттық жобамызды өте сәтті көрсеттік деп айталамын. Интеллектуалды кен орны дегеніміз не? Бұл жұмыс деп тұрған өндіру қорын оңтайлы пайдалану үшін басқару пунктіне ұңғымалардан тікелей ақпаратты беруге мүмкіндік беретін инновациялық технология. Интеллектуалды ұңғыма деректерді үздіксіз өңдеуді, жедел бақылау және ақпараттар мониторинга арқылы шұғыл шешім қабылдауды қамтамасыз ету. Для этого был выбран месторождение УАЗ. Это относительно новое. Ол үшін УАЗ кен орны таңдалды. Бұл салыстырмалы түрде жаңа кеніш. 2007 жылы ашылып, өндіріске берілген. Қазіргі таңда 37 ұңғыма жұмыс істеп тұр. Сондықтан оны біз бизнесті трансформациялау үшін пилоттық жоба ретінде таңдадық.
Оны енгізу арқылы қосымша өндіруді 3% арттыруға болады. Жерасты жабдықтарын пайдаланудың баяу тәртібі ұңғымаларды жөндеу санын 20-дан 15-ке дейін азайтуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, бақылаушы оператордың уақыты үнемделеді. Сондай-ақ, ұңғымалардың жұмыс істеуіне қажетті электр энергиясы 30-40% азаяды. Если его тиражировать по, на наших крупных месторождениях, таких как УАЗ, Узень, егер оны еліміздің ірі кен орындарына, мысалы Өзен, Қаражанбас, Ақшабұлақ және ЕМБ-ге қарасты Сағидолла Нұржанов, Батыс Пророба, Батақан, Шығыс Махат, Забұрын, Қамыстыға орналастырсақ, онда интеллектуалды кен орындары концепциясын ендіру арқылы тиімділікті әлді қайда ұлғайталамыз. Кроме того, впервые было... Сонымен қатар, Қазақстанда, тіпті ТМД елдер ішінде деп айтсам да қателеспеймін. Енгізген жаңашылдығымыз интеллектуалды кен орынның технологиялық моделін логистикалық және экономикалық модельмен біріктіруге мүмкіндік беріп отыр. Міне, мәселені осындай жолмен шешу бізде бірінші рет болып отыр. Наши внедренческие успехи. Интеллектуалды кен орындар технологиясы 10 жылға жуық уақыттан бері қолданылып келеді. Әлемде оны әртүрлі атаулармен көптеген ірі мұнай өндіру компаниялары пайдаланады. Осыны негізге ала отырып, отандық IT мамандар оны өзгертіп, тиімділігін арттырды. Изучение этого вопроса было уделено достаточно большое время. В общем-то, и сформировалось. Бұл саланы меңгеруге біраз уақыт бөлінді, сөйтіп техникалық тапсырыстар берілді. Яғни жобада өндірісті ұлғайтудың тиімділігін арттыратын технологиялардың барлығы сатып алынды. Технология ақпаратты жинау мен оны визуалдандыру мен байланысты. Осы жұмыстарды атқару үшін біз қазақстандық мамандарды тарттық. Менің айрықша атап өткім келетіні осы шаруаны жасау кезінде Назарбаев және Қазақ-Британ университетінің түлектері жұмыс істеді. Олар осы жоғары оқу орындарында білім алып, ақпаратты талдау технологиясын меңгеріпті. Соның арқасында қазақстандық мамандар қойылған талаптарды толықтай орындап шығып, шетелдік әріптестерінен кем емес екенін дәлелдеді. Казахстанские специалисты могут решать задачи при правильной постановке. Ия, өндірісті автоматтандыру және жұмыс барысын оңтайландыру қашанда тиімді. Бұрын мұнайшылар ұңғының жұмысын басына барып тексеретін болса, енді бұл шаруаның барлығы автоматты түрде анықталады. Қауіпсіздікке көп көңіл бөлінген. Жаңа технология еңбекке қолайлы жағдай туғызады. Осы орайда компания басшысы жұмысшыларды қысқартпаймыз деп отыр. Такой задачи у нас в рамках трансформации бизнеса нету. Главное цель... Бизнесті трансформациялау аясында біз алдымызға ондай мәселені қойып отырған жоқпыз. Трансформацияның басты мақсаты бизнесті дамытып, тиімділігін және еңбек өнімділігін арттыру. Сондықтан бұл ұзақ уақыт бойы іске асатын шаруа, жеңіл жұмыс емес. Біздің компания бәсекелестікке төтеп бере алу үшін біраз еңбек етуіміз қажет. Ал өзіміздің өндірістік мамандарымызсыз оны орындау мүмкін емес. Жылы материалдық техникалық қамтамасыз ету жобасы бойынша қорларды қысқартудан экономикалық тиімділік 1,3 миллиард теңге болса, жалпы тиімділік 2017 жылдың соңына қарай 3,3 миллиардты құрайтын болады. Ал уақытты үнемдеуде құжаттарды дайындау 30%, бақылау және мақылдау 50%-ға дейін, сонымен қатар талдау мен есептеу 80%-ға дейін артады. Сіздермен бірге болған қазыналы мекен бағдарламасы бізді 24 кезет телеарнасының сайтынан және әлеуметтік желілерден тапаласыздар. Кездескенше.